Қазақстанның тұңғыш президенті күні дүниежүзінің бірқатар мемлекеттерінде аталып өтті. Әсіресе бауырлас түрік елінде айтулы дата әртүрлі танымды шаралармен көпшілік есінде қалды. Мысалы, ел астанасы Анкарада Түркияның белді саясаткерлері мен ірі кәсіпкерлері жиналып алқалы жиын өткізсе, Ыстанбұл қаласында жергілікті қандастарымыз бен белсенді жастар домбыра пати ұйымдастырды. Түркиядағы меншікті тілшіміз Ержан Жүніс баяндайды. Қазақстанның тұңғыш президенті күнін салтанатты түрде атап өту түрік қоғамында игі дәстүрге айналып келеді. Бүгінде атаулы мейрамды тойлауға қатысушылардың қатары өсіп, мерекелік шаралардың ауқымы кеңейе түсті. Мәселен, биыл Түркиядағы Қазақстан елшілігінде ұйымдастырылған алқалы отырысқа 100-ден астам адам қатысты. Олардың қатарында танымал саясаткерлер мен стратегиялық зерттеу орталықтарының сарапшылары, ғалымдар мен кәсіпкерлер бар. Көпшіліктің назарына еліміздің тәуелсіздік алған сәттен қазіргі уақытқа дейінгі жеткен жетістіктерін баяндайтын бейне роликтер көрсетілді. Ал сарапшылар болса, қазақ елінің өркендеп өсу жолында елбасының атқарған еңбектеріне қатысты ойларын ортаға салды. Бағымсыздығынан соңғы 22 жылы Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіз Қазақстанның қалыптасып дамуына қосқан үлесін жоғары бағалаймын. Өйткені ол тарих үшін тым қысқа мерзімде мемлекетті аяғынан тік тұрғызып, қазіргі таңда әлемдегі бәсекеге қабілетті елдердің қатарынан ойып тұрып орын алуына аянбай еңбек етіп келеді. Әсіресе оның түбі бір түркі жұртының басын қосып, ынтымағын күшейткені үшін сыйлаймын. Тек мен емес, Назарбаевты бүкіл түркі халықтары басына көтеріп құрметтейді. Мерекелік шара Ыстанбұл қаласында да жалғасын тапты. Қазақ мәдениеті қорында Түркияда қандастарымыз бен қазақстандық студенттердің қатысуымен әйгілі домбыра пати өтті. Тұңғыш президент күніне орай өнерпаз жастар қос шектен күмбірлетіп күй төгіп ән жырдан шашу шашты. Бұл көңілді шарадан ешкім қалыс қалған жоқ. Елбасымыздың жасап отырған, жүргізіп отырған көреген саясатын шетелде болсын, елімізде болсын жастар әрдайым қолдайды. Әрбір жүргізген ісіне ықыластарын, ниеттерін білдіріп жатады. Жиылған көпшілік тұңғыш президент күні бүкіл дүниежүзі қазақтардың басын біріктіретін елдік мейрамға айналатынына сенім білдірді. Ал жастар жағы болса, еліміз үшін елеулі мерекені кеңінен насихаттап, оның бұқаралық сипат алуы үшін мемлекеттік маңызды іс-шараларға шетелдік достарында қатарларына қосатындықтарын айтты. Ержан Жүніс және Самат Сүлей, Түркиядан.